Видео басталмас бұрын Ибадуллаева Дианаға сәлем жолдаймын. Аударып тастаған Мисс Ақнұр. 5 сынып оқып жүргенде менде бір күні безеу пайда болды. Және ол көбейе бастады. Және менде шок болды. Айнаға барып қарасам, олардың көп екенін байқадым. Және мен ашуландым. Олар қып-қызыл болды. Маған олар өте қатты ұнаған жоқ. Және мен не істерімді білмедім. Айналамдағы адамдар маған бәрі қарап қалды, және олар күлді. Мен тығылып қалғым келді. Және олардың бұл түрімді көргенін қаламадым. Және мазақтағанын да қаламадым. Және мен көзіме линза сатып алуға бардым. Және ол кісі маған көп линзалар берді. Мен өзіме ұнаған екі түсті таңдап, екі көзіме жабыстырдым. Біреуі күлгін, ал біреуі сары болды. Және достарым бәрі маған тамсана қарады. Сенің көзің сонша әдемі, деді. Және де мен бір кезде менің линзаларым түсе бастады. Және мен олардың алдында позор болдым. Олар маған қайта бастап күлді безеулерім. Және мен бояндым. Және бұл боянғаннан көбейіп кететінін білмедім. Және мен ашуландым. Мен жалындым. Жалына бердім, бірақ ол мүлдем көмектескен жоқ. Мен теледидар көріп отырып, бетті тазартатын сабын көрдім, және сонымен жуып көрдім. Жудым, және ол тазарды бетім. Мен қатты қуандым. Безеулерім азайып қалды. Және мен қатты қуандым. Олар кетеді. Сендер уайымдамаңдар. 200 лайк жинасаңыздар, келесі видеоға көшеміз.